Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Нөрбек Жәлел. Түркістан облысында ауыл медицинасын дамытуға күш салып жатыр. Тұрғындар енді операция жасату үшін қалаға бармайды, себебі жергілікті ауруханалар заманауи құралдармен жабдықталып, білікті дәрігерлер жұмысқа тартылмақ. Келесі жылдан бастап бір-біріне іргелес орналасқан бірнеше ауданның ауруханалары бірігеді. Жанболат Тілдәбеков Түркістан облысының бас трансплантологы, хирург адам ағзасын ауыстырудан бөлек асқазан, ішек, өт жолы сияқты басқа да күрделі операция жасайды. Білікті дәрігер осыған дейін Түркістан орталық ауруханасын бірнеше жыл басқарды. Жақында Сайрам аудандық орталық ауруханасына ауысты. Енді ол ауылдық жерде де күрделі операциялар жасай беретін болады. Айта кетейік, медицина қызметкерлері күніне орай Жанболатқа президенттің халықалық медалі табыс етілді. Түркістан облысында, Түркістан қаласына, оның ішінде медицина саласына қосқан үлесіміз деп санаймыз. Сайрам орталық аудандық ауруханасы Түлкібас, Төлеби, Ленгір және Қарабұлақ аудандарының ауданаралық ауруханасы болып жоспарланып отыр. Күрделі оталар жасалынады. Мысалы, бауырға, асқазан, ішек жолдарына жасалынады. Лапароскопиялық оталардың барлық түрлері жасалады. Зат алмасудағы оталар жасалады. Мысалға, семіздік, қан диабетіндегі оталардың барлық түрлері ендірілді. Тәжірибелі хирургты ауданға ауыстыру үлкен жобаның басы дейді мамандар. Себебі келесі жылдан бастап бір-біріне іргелес орналасқан бірнеше ауданның жергілікті ауруханалары біріктіріледі. Заманауи жабдықтармен қамтылып, дәрігерлер біліктілігін арттырады. Сөйтіп бұрын облыс орталығында ғана іске асырылатын күрделі операциялар аудандық ауруханаларда жасалады. Бұл әсіресе ауыл тұрғындары үшін тиімді болмақ. Бұрын ауыр науқас түсетін болса, біз ауылдан мысалы Шымкентті тасымалдаймыз, болмаса басқа қала тасымалдайтынбыз. Енді олар орталық ашатын болса, ол өзден деңгейінде сияқты көмек көрсетіп, ары қарай жапаруға қажет жоқ болады. Операция да өзде орында жасайды. Олар қосымша айттым, компьютерный томограф бар, МРТ қойылады, ангиограф қойылады, құрал жабдықтар. Ол бәрі сияқты аудандарда тұрады. Олар халыққа қызметке жасайды. Оған тағы мамандар алына ма? Мамандар қазір оқытып жатырмыз. Келесі жылдан бастаймыз, келесі жылға бәрі дайын боламыз деп айтуға болады. Түркістан қаласының медицина саласында да үлкен өзгерістер болады. Биыл жыл соңына қарай көп салалы медициналық орталық пайдалануға беріледі. 8 қабатты заманауи ғимарат бір мезетте 570 науқасты қабылдай алады. Мұнда 2000 адам тұрақты жұмыспен қамтылады деп жоспарланып отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, Хабар 24, Түркістан облысы. Маңғыстау облысында логопед тапшы. Тұрғындар тілінде мүксі бар баласын өзге қалаларға апарып емдетіп жүр. Осы орайда Ақтауда, Шымкент, Семей мен Елордадан барған логопед дефектологтар бас қосып тәжірибе алмасты. Мысалы, тілі уақытында шықпаған балаға Еуропа мен Америкада жасалған әдістеме қолданылды. Дәрігерлер баланы смартфон мен теледидардан қашық ұстап, таза ауада көп жүруге кеңес берді. Ойнатуға отырғызып қоямыз, ал бала деген телевизор қосылып тұрады, бала ойнап жатады, міне осы кездерде баланың дәл сөйлейтін аймақ тежеліп кетеді. Маңғыстау облысында осындай аутистік спектр бұзылысы бар балалар, сөйлеу тілінің кешеуілдеуі бар балалар және зейіні тұрақсыз гиперактивті балалардың саны өте көп. Балам 5,5 жаста, сөйлеуден кішкене қалып жатыр. Бұл кісілердің келгеніне өте қуаныштымын, осындай семинарлар көп болып тұрса деймін. Ақтөбеде бейберекетсіз төгілген қоқысты полигонға жеткізуге 95 миллион теңге бөлінді. Қала билігінің айтуынша, шаһар төңірегін зерделеп, әр жерде үйілген тұрмыстық қалдықты анықтау үшін ғарыштан бақылау жасалады. Осыдан 2 жыл бұрын 417 орын анықталса, былтыр 230 үйінді болған. Құрылыс қалдықтары мен ескі жиһаз сияқты көлемі үлкен қоқысты тұрғындардың өздері полигонға жеткізуге міндетті. Бірақ көп жағдайда бұл талап ескерілмей келеді. Министерство уже через космомониторинг, когда нам точные данные начало давать. Космомониторинг арқылы құзырлы министрлік қоқыстың нақты көлемін анықтаған соң бюджеттен тиісті қаражат бөлуге сәті түсті. Биыл 95 миллион теңге қарастырылған. Қаражатты қаланың дамуына жұмсауға болар еді. Сондықтан бұл қолдан жасалған мәселе. Полицейлер заң бұзған адамдарды анықтап жауапқа тартады. Біздің қолымызға да түседі, бірақ айналада үйілген қоқысты 2 жыл бойы шығарып келе жатқанымызбен мәселе шешілмей отыр. Өңірлерде өртті дер кезінде анықтайтын түтін детекциялары көптеп іске қосылып жатыр. Мәселен, бұған дейін дала өрті жарты сағатта белгілі болса, қазір 10 минутқа дейін қысқарды.
Қызыл жалынға қарсы тұратын смарт жүйе туралы Наргиз Бекмағанбетова тарқатсын. Smart жүйе 130 мың гектарға жуық аумақты автоматты түрде бақылайды. Камера шеңбер бойымен қозғалып суретке түсіреді. Кейін материалды базаға жөнелтеді. Аса қауіпті жерлер болса, қызыл контурмен белгіленіп, жедел басқару орталығының бультіне жолданады. Осы жүйенің көмегімен бірнеше браконьердің ізі де кесілді. Демек жобаға бюджеттен бөлінген 700 миллион теңге аз уақытта өзін ақтайды. Бұл жүйеден бөлек найзағай қашан жарқылдайтынын анықтайтын үш құрылғы бар. Себебі биыл 10 өрт тіркелсе, оның 90% найзағай салдарынан. Бұл камерада жазылған ақпараттар бір ай көлемінде сақталады. Әрбір контейнерде дизельді генератор, күн батареялары мен екі аккумуляторлы батарея бар. Әр мұнарада үш камерадан. Көкшенің сұлу табиғатын қорғау үшін 2020 жылы смарт құрылғы іске қосылды. 13 бейне бақылау камералары 30 метрлік арнайы күзет мұнараларында орнатылды. Осы камералардың арқасында өрттің түтінін анықтайтын детекциялары бар. Былтыр осы жүйенің көмегімен 20 гектарды шарпыған, жалын ауыздықталған. Десе де таулы аймақты күні-түні бақылайтын орманшылардың жұмысы жеңілдеген жоқ. Сондай тынымсыз еңбеккердің бірі Жеңіс Шалов. 7 жылдан бері Кербез сұлу Көкше өңірінің орманын күзетіп келеді. Жаман айтпай, жақсы жоқ. Алда жалда орман жақтан дабыл қағылап қалса, дереу атқа қонып алып ұшады. Заңсыз ағаш кеседі. Өрт қауіпсіздігін сақтаймыз. Біздің жұмысымыз сол. Мысалы, кордонда тұрватқанына 5 жылдан асты. Өлем өзіне. Соған жауапты менде 700 общий гектар. Соны аралайым. Мысалы, міне, осы жер кетеді, осы кордон маңайы осылай. Мысалы, шығам, күнде таңертең, кешке дейін аралайым, бақылайым. Ол қойған негіз бір жағынан бізге өте жақсы. Мысалы, мен мына жақта кордонды аралап өсім, ан құрылған жақтағы мысалы нелерді көрсетеді. Бұл жақта кісі болмай қалса, құрылғы арқылы бұлар бізге хабарлайды. Ол үшін міне рация бар бізде. Одан бөлек Тақауда екі жақты байланыс жүйесі де іске қосылған. Олар орманда адасып кеткен адамға бағыт-бағдар беруге көмектеседі. Мұнараның жанына келіп радио байланыс арқылы мән-жайды түсіндірсеңіз болғаны. Наргиз Бекмағанбетова, Диас Қоғыланбаев, Хабар 24. Абай облысының Көкпекті ауданында Ұлы Отан соғысының жалғыз ардагері бар. Ақтас ауылының тұрғыны Елеусіз Қиынбаев 97 жаста. Ғасыр жасаған қария өмірде түрлі қиындықтарға тап болса да еш мойымаған. Қайта ол кедергілер менің қажырлы да қайратты болуыма, бола түсуіме жол ашқандай дейді ардагер. Илай десе біле басты. Қызырасы. Қырық ұяласын, бақтар ұяласын. Алла ақпай. Жүз жасаған қарияның ақпатасын алу ұрпағының маңдайына жазылған ең үлкен бақыт. Зұлмат соғысты өз көзімен көрген ақсақал әрбір атқан таң үшін қуанышты. Елеусіз Қиынбаев 17 жасында әскерге шақырылыпты. Қиыр шығыстағы атқыштар полкінде әскери міндетін өтеген ол сұрапыл соғысты көп еске ала бермейді. Немере шөберелерін айналып толғанып отырып, уақыттың қалай зымырап өтіп кеткенін байқамай қалатындай. Көңілі қаласа әнді айтады. Енді атам өте сондай мықты кісі деп айтам. Өте ақылды, өмірде көп қиыншылықтар көрген, көп нәрселерге үйретеді. Тілейтін осы кісілер аман болсын. Осы кісілердің арқасында бәріміз тыныш өмір сүріп отырмыз қазіргі заманда. Елеусіз ақсақал жасы жүзге тақап қалса да әлі тың, тіпті таза ауада серуендеп қайтуға да өзі шығады екен. Бұл кісі енді бүкіл саналы өмірін осы ауыл шаруашылықта өткізген. Жас кезінен бастап қызмет жасап, жұмыс жасап жүріп, соның кейін соғысқа шақырылып, Япон соғысына қатысқан. Өте сондай бір құрметті, ауданымыздың құрметті азаматы, орден медальдермен марапатталған, өзінің сондай рухани табиғаты өте жоғары. Ұлы Отан соғысының ардагері 8 бала тәрбиелеп өсірді. Бүгінде 22 немересі, 33 шөбересі бар. Ардақ Айбарұлы, Әсем Өтешова, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Абай облысынан.
Павлодарда оқушылар құмнан қала тұрғызып, түрлі пішімдер жасады. Жайдарлы жаз жобасына 700-ден астам оқушы қатысып жатыр. Маусымның 25-ine дейін жалғасатын шара балалардың жазғы демалысын қызықты өткізу үшін ұйымдастырылды. Құмдағы ғажайыптар байқауы пандемия кезінде тоқтап қалған еді. 2 жылдан кейін қайта жанданды. Ойын шартына сай қатысушылар белгілі бір композицияны 1 сағат ішінде жасап үлгеруі тиіс. Өзен жағасында ұйымдастырылған байқауда балалар көбіне су жануарларын жасады. Сонымен қатар жас құрылысшылардың қиялынан сәулетті ғимараттар мен мұнаралар бой көтереді. Осы жерде бізге қатты новатор, біз песочный фантазия деген конкурсқа қатысып жатырмыз. Бізге сәттілік тілеңіздер, біз жеңеміз. Әр мектептен бір команда 25 қатысушыға дейін. Енді бұл құрамда ата-аналар да, мұғалімдер де және оқушылар да бар. Мен ойлаймын, бұл шара негізінде жалпы ұжымдық оқушылардың қасиеттерін қамтамасыз етеді. Ұжымда жұмыс істеу, тек қана оқушылар ғана емес, үлкен адамдармен де жұмыс істеуді үйретеді. Сондықтан да мен ойлаймын, бүгінгі шарадан біздің балалар да, үлкендер де бір өте керемет жақсы әсер алады деп. Әзірге айтарымыз осы. Алдағы шығарылымдарда қайта жүздескенше, аман болыңыздар.